Good morning, everyone. Welcome to my English lesson. Today, you will learn how to write composition. Today, you will write composition about music. The theme is creative writing. In our lesson, you will also learn speak about music, think critically, identify the meaning of new words according to the theme music, and write composition about music. Демек, балдар, сілер бүгін сабақта сочинение, дилбаян, музыка бойынша дилбаян жазышты үйренеткенсіңер. Көп құрдалды ойлонышты, жаңа темаға байланысты, жаңа музыка деген темаға байланысты, жаңа сөздердің манисін үйренеткенбіз. Көңілер іштештен бұрын, мен сілерге жаңа сөздерді таныштырып кетейін. Тексті сілерге оңай болсын, жаңа сөздерді қотырып болғым. Now let's begin. You was, yeah, powerful. Powerful, это могущественный, кучту. Empty. Empty, это пустой. And then, get rid. Get rid, избавляться. Избавляться от чего-либо. Инсал текста, get rid of stress. Избавиться от стресса. Then, ability. Ability, это умение. Принеси колуан келю. Inspire. Вдохновлять. Демберю. Rhymes. Rhymes – это ырсаптары. Then fall in love. Влюбиться. Бір музыкаға, бір чармаға, бір музыкан сөздеріне айва жақтырып қаласың ғой. Ошоны fall in love деп айтады. Push – это давление. Біріне сен басым жасу. Адамдарға діле басым жасайсың, одалай мұнғы жасады. Ошол push бол айтады. To push somebody десең, біреуіні заставлять етті, біреуі басым жасу. Then, now let's begin from the first exercise. on first exercise, you should read the text below and choose the best title. Бұл жерде текст оқушыңар керек. Оқып өтіп, анан ал текстке тема таңдашыңар керек. Текст емне жөнінде олды. The first, my first, my guitar lessons. Менін гитара сабақтарым. Music in my life. Музыка менің жашымды. Music and emotions. Музыка жана менің эмоцияларым. Ушыл үч теманың қайсынсы тура келет текстке. Бұрысын таңдашыңар керек. Then exercise 2. Answer the questions below. Екінші көрінді, you should answer the questions. Ал жерде да сұрау берілген. Ал сұрауларды үч вариант берілген жоуына. Қайсыл тура варианты таңдасыңар, ошыл тура варианты таңдап қосыңар. For example, the first question, yeah, in the first paragraph, the writer describes. Бірінші абзаста дейді, автор емнен сүретті отады. A. Why she listens to music on the way to school? Ал емне үшін мектептен үйіне кетатқанда музыканы үйренеді. Ошыл жөнді сөз болды дейді. Бейсінде, the importance of music for him or her. Ал үшін же қыз же балады атады, ал қарманын білвейсіңір да алғым екен. Ал үшін музыка қаншалық манилу екен жөнді айтады бірінші абзаста. Же дейді, how she relax before school. Елі дейді, ал мектепке чейін қантип демалады дейді. Ошыл үш вариантын бұл жерді бейсі тұра. Себебі бірінші абзаста ал қаншалық алға музыка манилу екен айтады. Ал текстті айтапты, мен музыка, мен жашуым ұшындай, айвай күшті нерсе бұл, бұл мен стресстен айрылуға жардан береттіп. Ошондықтан жоп бей болып. Зен башқаларында ұшыл сияқты олып тура варианттан дайсыңар. Then exercise 3. Write a short composition about music in your life. Бұл жерде өзің орыс діл баян жазышыңар керек. Сілердің жашуын орды музыка қандай ролді ойны. Жашуын орды музыка орды қандай. Now, here. Жазатқанда емнекелерге көңіл бұрасыңар. The role music plays in your life. Why it's important or not important for you. Жанағы текст қоқшот төлі өзің орын жашуын орды. Тол құдды ұшындағы жазбашыңар керек. Өзің орын сөзің орменен. Ал текстік жардам чықатару, ошол парят қошыл жерде структурасын қолдонсың ор болуд. Но, бұл жерде өзіңіздің жеке жашуын орды айтасыңар. Жашуын орды музыканы ролі ғандай, қанчалық, манеси қанчалық. Then, music you like and dislike. Explain why. Жақшы көрген музыкаң жөнді, және жаман көрген музыкаң жөнді. Емне үшіндігін айтасың. Мысалы, мен мұна музыканы түрін жақшы көрім, себебі үшіндай. А мұна түрін жаман көрім, себебі мұндай деді. Then, what music style you would like to perform? Perform – это қайсы музыканы сен атқарған келеттілі.
кайсыл музыканын исполнители болгон келет эле. Рэппи, башка ошол музыканын түрлөрүн айтасың. What you would like to change in the modern world of music? Азыркы современный эмедеги музыкада, жашоодогу музыканы силер кантип өзгөртөт болчусуңар? Ошол жөнүндө кыскача дил баян жазасың. And that's all. Your composition will be ready. Ушул пункттар менен эле кетсеңер, жооп жазып кетсеңер, ар бир пунктка токтолуп, ар бирине бир эки сүйлөмдөн жазсаңар, сочинениеңер даяр болуп калат. Okay, that's all. And you will send me your composition. For today it is enough. Goodbye.